Елордалықтар Кіші Талдыкөлдің тағдырын алаңдайды. Өйткені қазір табиғи су қоймасын жасанды кептіру жұмыстары жүріп жатыр дейді. Қазақстан бұл алуан түрлілігін сақтау қауымдастығының өкілдері. Осы шағымды қараған Нұрсұлтан қаласының соты белсенділердің талабын жартылай қанағаттандырды. Енді көлдің жартысы ғана қайта қалпына келтіріледі. Қалған аумағында құрылыс жұмыстары әдеттегідей жалғаса береді. Су нысаны ахуалын әріптесім Мерлан Алтынбек көріп қайтты. Кіші Талдыкөлде жүргізіліп жатқан құрылыс, қазба және де мынадай су сорғылау жұмыстары заңсыз дейді табиғат жанашырлары. Өйткені көпшіліктің рұқсаты жоқ. Мәселен, Сығанақ көшесі жағындағы ауданда көп қабатты үйлер мен балаларға арналған ойын-сауық орталықтары салынып жатса, мына тұста сауда үйі болады дейді куәгерлер. Тіпті біз тұрған жасанды жолдың өзі көлдің орны. Қазақстанның биоалуан түрлілігін сақтау қауымдастығы бұл мәселені бұрыннан айтып келеді. Мұның арты үлкен экологиялық апатқа әкелуі мүмкін дейді қауымдастықтың ғылыми қызметкері Руслан Оразалиев. С ноября прошлого года здесь началась активная засыпка. Былтыр қараша айынан бері көлге топырақ төгу жұмыстары басталды. Жасанды жерге коттедж және таунхаус қалашығы салынып жатыр. Мердігер мекеме белгісіз. Ешкім ештеңе айтпайды. Ал су сору құрылғысын 12-ші маусымда байқадық. Менің ойымша мото помпа тек түсті емес, түнгі уақытта да қосулы тұрады. Мұндағы аң-құстар дырылдаған дыбысынан үркіп қайда тығыларын білмей жатыр. Қазір олардың ұялайтын кезеңі. Су деңгейі жасанды төмендетілген соң Кіші Талдыкөл өздігінен кеуіп жатыр деп құрылыс жұмыстарын ары қарай жалғастыра бермек ойы бар бұлардың. Таяуда ғана қала әкімі Алтай Көлгінов арнамызға берген сұхбатында жоғарыда айтылған түйткілді жоққа шығарған болатын. Дәл ортасында құрылыс жүріп жатқан жоқ. Себебі оның бірнеше нүктесі бар. Соны бөлу керек. Себебі шатысып кетпес үшін үлкен Талдыкөл бар. Су азайып келіп жатыр, соны айту керек. Себебі осыдан бір 4-5 жыл бұрын 57 миллион текше метр болған. Қазір 7. Соның бер жағындағы жаңа кіші өзендер бар. Ол енді су нысандары деп айтамыз. Ол өзенде емес, ол көлде емес. Себебі ол енді оған су біздің мынау кәріз желілер бар ғой, ливневая канализация. Содан келіп жатқан су. Белсенділердің айтуынша, Кіші Талдыкөлдің суы үлкен көлдегі судан әлде қайда таза. Мұны қауымдастықтың ғылыми қызметкерлері де растап отыр. Когда мы брали анализ воды еще до вот этого строительства. Құрылыс жұмыстарына дейін судың сынамасын алып зерттегенімізде бұл учаске ең таза болған. Ластану көрсеткіші өте төмен. Салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, Есіл өзенінің ластану көрсеткіші осы учаскеден біршама жоғары. Осыған байланысты Кіші Талдыкөлді жартылай болса да сақтап қалу керек дейді белсенділер. Мирлан Алтынбек, Арыстанбек Оспанов, Хабар 24, Елорда.